Сенат депутаттары әйелдердің зейнетке шығу жасын қысқартуды ұсынды. Бұған дейін белсенді әйелдер зейнетке шығу жасын 58-ге түсіруді талап етіп, бірнеше қалада бейбіт шеруге шыққан. Бүгін сенат отырысында бұл проблеманы әрі қарай ысырып қоюға арым шыдамайды деген Дана Нұржігіт үкімет басшысына сауал жолдады. Сенатор әйелдердің зейнетке шығу жасын қысқартуды қолдайды. Өткен 7 жыл бұрын әлемдік болжамдарға негізделіп жасалған зейнетақы реформасы Қазақстандағы қазіргі жағдайға мүлдем сай емес көрінеді. Бүгін сенат отырысында Дана Нұржігіт әйелдердің зейнет жасын қысқарту керек деп Әлихан Смайловқа сауал жолдады. Сенатор қолданыстағы зейнетақы мен қамсыздандыру заңының ескіргенін айтып, 7 жыл бұрын жасалған зерттеу нәтижелері қазір біршама өзгерді дейді. Әйелдердің зейнетке шығу жасын өзгерту туралы өтініштерін ендігәрі ысырып қоюға менің арым шыдамайды. Сол өтініштерге сәйкес әйелдердің зейнетке шығу жасын 58 деп бекітіп, ал егер әйел әрі қарайда жұмыс істеймін десе, өз құқығы, өз еркі деп қарастыруыңызды сұраймын. Ал ел-елді аралап референдумның маңыздылығын түсіндіріп келген мәжіліс депутаттары да әйелдердің зейнет жасын қысқарту керек деген мәселені көп естіген екен. Халық депутаттарға әйелдердің зейнетке шығу жасын төмендетсін деген аманаттарын үкіметке жеткізуді өтініпті. Аймақтардағы бүкіл ел жұрттың айтып отырған бір мәселесі ол әйел адамдардың зейнетақы жасын төмендету мәселесі. Бұл бүгінгі таңда жалпы жұрттың өкіметке депутаттарға деген назы деп айтуға болады. Сондықтан министрлер кабинетінің мүшелеріне алтын сырға. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі бұл мәселеге қатысты сұхбат беретін маман жоқ дейді. Жазбаша жауаптарында Тамара Дүйсенова әйелдердің зейнет жасын төмендету бойынша құрылған қозғалыс өкілдерімен 4 рет кездесу өткізгені және қазір белсенділердің ұсыныстары қаралып жатқаны жазылған. Нақты шешім әлі жоқ. Әзірге халық бейбіт шеруге шығып шулағаннан депутаттардың парламентте бұл мәселені көтергенінен еш пайда болмай тұр. Айта кетейін, зейнетақы мен қамсыздандыру заңнамасы өзгергеннен бері әр 6 ай сайын әйелдердің зейнетке шығу жасы көтеріліп жатыр. 2027 жылға қарай олардың зейнетке шығу жасы ерлердің жасымен теңестіріліп 63 жас болады. Өмір Серікбекұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.